Енді кезек Шартар Абайдарында. Гүлмайра, Астана процесі жайында әлемнің бұқаралық ақпарат құралдары не жазып жатыр? Я дұрыс айтасың, Бауыржан. Әлем халқының назары Астанада, Сириядағы жағдайды реттеуге қатысты. Әлемнің бұқаралық ақпарат құралдары түрлі сұхбаттар беріп, мақалалар жариялауда, толығырақ санаулы секундтардан соң. Мәселен, Ресейдің Коммерсант газеті 6 жылда алғаш рет Сирияның қарулы оппозициясы келіссөзге келді деп жазады. Және оған Сирия саяси өкілі емес Джеш Аль-Ислам және Мұхаммед Алеуш Сирияның азат әскерісінде ұйымдарының жетекшілері басшылық еткен. 15 оппозициялық топ өкілінің кездесуге келуі бұрын соңда болмаған жағдай деп жазады мерзімді басылым. Сондай-ақ мақалада бұл халықаралық қақтығысты реттеуге бағытталған маңызды қадам екендігіне басымдық берілген. Коммерсант газетіне берген сұхбатында Түркия президентінің бас кеңесшісі Ялчын Топчу Астана процесі тарихи оқиға. Бұл кездесу Сирия, Иран, таяу шығыстағы бейбітшілік пен тұрақтылықты қалпына келтіруге серпін береді. Мұндай форматтағы кездесу бұған дейін ұйымдастырылмаған. Мұның өзі үлкен жетістік дейді. Ал BBC арнасы Сирияның ресми билігімен ондағы қарулы оппозиция алғаш рет Астаналаңында келіссөз жүргізіп жатыр. Және де ақпарат таратқан оппозицияның Сирия президенті Башар Асадтың отставкаға кетуін талап етіп отырғандығы белгілі. Ал Асад ол үшін елдің конституциясын өзгертуге тура келеді. Бұл тек референдум арқылы жасалады дейді. Осындай қайшылықтарға қарамастан оппозиция Астана процесіне қатысуға келісім берді. Бұған дейін Сириядағы жағдайды реттеуге бағытталған шаралар сәтсіз аяқталған еді. Түркияда оппозиция пікірін қолдаған. Алайда осы кездесуге ұйытқы болған Түркия Башар Асадқа қатысты пікірін өзгертті. Президентті отставкаға жібермей-ақ елдегі жағдайды реттеуге болады деген қорытындыға келді дейді BBC. Астана процесі Рейтерс жаңалықтарына да арқау болды. Халықаралық ақпарат агенттігі Сирия үкіметтік делегациясының басшысы Башар Әл-Джафаридің пікірін берген. Онда ол Түркия Сирия тәуелсіздігіне қол сұғуда. Сирия мен Түркия арасында диалог жоқ болған емес дегенмен келіссөздерді жүргізудегі басты мақсат соғысты тоқтату дейді. Ал Францияның Le Monde газеті Сирия тағдыры Қазақстанда шешіліп жатыр делінген мақалада жарияланған. Автор келіссөздердің жазық далада бой көтерген Астанада жүргізіліп жатқандығын жазады. Және басты мақсат соғысты тоқтатып, оппозициялық топтардың ел саясатына белсенді араласуына жол ашу екендігін алға тартады. Бауыржан, әлем ақпарат құралдарындағы мәліметтер мұнымен шектелмейді дегенмен бүгінге айтарымыз осы, сөз тізгіні өзіңде. Шолуыңа рахмет, жалғастырамыз.